яңа болса да кемшеліклері көп. Табиғи форамындағы 15-ші ырта яшеушілер сифатсыз түзілген фатирларға зорлана. Мәхәббәт ойыннары үшін жауап бергә туры киләчәк. Шәһәр судында болик булмаған бала белән язышқан иратқа карата хөкем карары чығарыла. Мөғжизалар вақыты Интермедиа холдингы иғлан иткән Қыш бабай бул акциясы дәвам итә. Интерканал Узышен Доомит, сіз яңалықлар топшырын қорысы, студия Дальбин Валиева, несенсіз. Күгәріқ бактериялар үші тұрған диварлар табиф ұрамындағы 15-ші ерті ешеушілер сифатсыз түзілген фатерларға зорланалар. 95 ел үлі қоланышқа топшылған үйде жетішсізліклер көп, тек оларыны бөтіру үстінде бір кімді үшілемейм. Бұл қақта алдағы материалда. Мұндай күтілмеген сюрпризға Табиев урамындағы 15-ші йұртның 10-ші қотында ешеушілер топ бұла. Сабировлар ремонт ясағанда дивардан шөпшар қопшығын тортып шығара. Ғойлі стенадағы бұшлықны көріп шоқ қатта. Сейне-сейне көшінген фатерда ешерлік түгіл. Біз әлігі квартирыға 2016-ші елда көштік. Шул ек елінің енді күз ойларында біздің стенабызда юшлене башлады, хам көгерді. Шушы хәлден соң біз управляющий компанияға заявление яздық. Олар келіп қорадылар да, көгерген орындарының өзі бізге шестартырға кенеш еттілер. Тек бұл кенеш қотын қызны қанағатлендірмей хамул тұрак инспекциясына мұрыжығат ете. Мақсус комиссия келіп диварларыны тепловизор білен қорапшыға. Нәтижеде білгішілер көгерік борлыққа келуге кетірген түп сәбәплерінің бірсі әлгі ұртта яшаушыларының өзілері деп білдіре. Стеналар бары бір көгері шулайық, терезелерден су ағып отыра, терезе түбінде су жиыла. Біздің екі кішкене бала бар, олар бек еш ауырылар. Хамен ашу халлардан сайын да біз өз күші біз білен ремонт ясарға болдық. Яңа йортның сыйфаты білен Эльвираның күршілері де қанаға төгіл. Олар сөйлеуінші проблемалар үй тойын бейрем үтуге оқпашлана. Тиконы хәл итерге бір кімде олынмай. Хазір ин қорқынышы декабр ақырында тұрақ йортның гарантия срогы тәмамлануы. Стеналар солқын, жилері сезіліп тұра жилергенлері, шулай бірінші атап көртізушілеріні шақыртқан көртізуші компанияны алардан біз барсы дай бәт дегенгене жауап ішіттік. Алдағысы да нешек түртізуші компания бізге ответ берсін дейді, дұрыс жауап. Біз жік НК компаниясына шолтыраттық, тек онда жауап беруден бош тарттылар. Білгішлер әйтуінші бошта әлігі мәселеге ошықлы кіртірге керек. Бұл күннерде олар Табиев урамындағы 15-ші йұртқа мақсус комиссия жіберешек. Түбән қамлы болик болмаған бола білен социаль шелтерлерде язышқан үшін срок алған шәһәр судында 30 яшлік иротқа қаратта хүкім қарары шығарыла. Текшіру фаразлары бойынша ғайыпленуші 9 яшлік қызға әдепсіз видео жібере, һәм оңа жинси мөнәсәбәтке кірге тәғзим ите. Бұл хәбәрләрне баланың әнисе күріп ала һәм тормыш иптәшенә сөйли. Ашуы шыққан әти әлеге затны алдау юлы белән үйіне шақыртып қинай. Нашар ниетле шәһәрдә шуз ғайыбын өлешчә танған суд аңа шартлы рәвештә 2 ел ярымға ергенен мәхрум итүлі жазасын белгілеген. Хәзір ол қызның әтиенесін сәләмәтлікке ауыр зиян кетірген ішін жауаплыққа тартырған етлей. Рәт-рәт өсіп отырған қойнар кімге қымау шаулаған, юғысе олар әлі қортта түгіл деп біздің редакцияға бұршылы сұрау білен шолтыраттылар. Әлігі хәл орман ұрамы тересінде тіркелі, нәшінің нәрседе екенін біздің түшіру түркімі білішіп қайтты. Біреулер бұтақ кескен орада, екіншілер ағашыны орқан білен тұтып тұра. Юғысе қойын машина юлына ауырға мүмкін. Ағаш ауға оқ шердекленем, көріне ол юғарыдан оқ ішірей башлаған. Білгішлер әйтуінші мұндай қойын теректілер шағар бойынша ас түгіл. Экологлар ондайларыны қызыл томға білен белгілі, кесу үшлері білен шағардың сүкләндіру предприятиесі шұғылене. Бұл ағаш түпләрі орнына яңадан ағашлар выкаршивываться, яңадан ұтықлашып бар. Әмме қойбір түбен камалар коммуналшылар қызметін тәнқитіне, шулай да ішінің мұхимлігін оңлаушылар да бар екен. Бүгін орман ұрамы бойлап дестелеген ағаш кесілі. Яшілендіру шілер орынға есімлік бүгін шағына шыға. Гүлия Ниғатулина, Алмаз Кашаев, Булат Әбділманов, НТР Яңалықтары.
Түбәнкам балалар тудыру йортында болашақ әнилер үшін ковид госпиталь үшлей башлады ол 2-ші, 3-ші, 4-ші қатта орнашқан. Барлығы 9 палата. Мында коронавирус диагнозы қойылған пациентлар ғына түгіл мәкірлі шерге шеге болғаннар да деолана. Әлігі шартларда 11 қаттың қыз енді бала тапқан. Хазір олар борысыда үйлерінде. Табиплар өз-өзіңне деолау білен шығыленмеске, хам ауырының бірінші симптомлары болғанда, шондауқ медицина қызметкерлеріні мүрежіғат итерге кеңеш ете. Мұның үшін 122 номер бойынша бірдем диспетчерлік қызметіне шолтыратырға бола. Бұл линиядан ауырлы қаттың қызларғына пайдалана ола. Әгер сізнің дәсілер еңалықларығыз, ұртақлашыр хабарлергіз болса, шолтыратығыз, язығыз, келігіз фотоларыны WhatsApp-қа да жібер аласыз. Оның номері 8-917-93-76-077 шолтыратулар тәуелек әйленесі қобыл етілі. Түбәнкам әмірі Ойдар Метшин онлайн режимді мили жемғайтлері векелер білен ұшырашты бүгінгі күнде оларының саны 15. Матур ғадет бойынша кенешмеді ұзы барушы илға емғақ ясалды, хәм келешекке планар білгіленді. Холықлар дұслығы ерті жетекшесі Василь Хафиза сүйле ойынша бұл 300-ден ортық шора өткерілген. Пандемия сәбіплі оларының көбісі онлайн форматта ұзды. Есігізге түшірем, 2021 ел Татарстан президенті Рөстем Миңнеханов тарафынан туған тілдер хәм холықлар бірдемлігі елі боларақ иғлан етілі. Бұң айдан шәһәр һәм район башқарма комитетлары іштимағы ұшмалары білен бірлікте мұң актив рәуіште әзірлік үші олып бара. Бүгін Балқыш өзегінде тәрбиеленушілер қыш бабайға қуат яздылар, хәр бірсінің өз қиялы. Мисал үшін Артем Хаманың обуи Вадим әти білен әнисін көрге тілем, тек бұ мүмкін түгіл, олар ота-ана құқықынан мәхрум етілген. Молайларының кейфлерін әкеті герой көтер ала, телевизор қораушылар ердемі білен қыш бабай балаларға бүләкілер топшырашақ. Тәмтімнар, ойыншықлар, хәм мәктеп керек ярақлары Энтер бинасында қабыл етілі. Шунысы қуандыра тылсымшы болырға тілеушілер күннен күн арта. Бүгін Интер Шырши түбінде қыш бабай бүләкілерін Муса Жәлел есіміндегі бірінші гимназия оқушылары алып келді. Ойыншықлар, тем-тымнар, күштенешлеріміз балаларыны сүйіндірір деп ұшанамыз дейм олайлар һәм қызлар. Олар әлігі акцияда бірінші иларын ғына қатнашмайлар. Ізгі ниетлерін ата-аналары хоплап алған. Ұзақламы Интер қыш бабайы күштенешлеріні адреслар бойынша тарата башлаяшақ. Біз сыныфташылар білен, әнелер, әтелер білген бөлеклеріні боларға біле кеттік, сүйлештік. Біз оларының көңілін көрірге тілейбіз. Екінші боларға бөлек есірға тіледік. Алар да біздің шекілі шушу ойыншықлар білен қызық етіп ойнасынлар, хан тәмлі резеклар білен ауыз етсінлер. Әгер сізге еңалық үш олса, есе көрмей қолсағыз, біршілмағыз бізнің топшыру ертенгі сағат 6-да қобатланып көрсетілі. Шағырылышылар ВКонтакте шілтеріндегі туған яқ түркімінде де орнаштырылып бара. Еңалықлардан сұқ поколенезі топшырын қорырға тәғдем етебіз бізнің білен бірге болығыз. Бүгінгі әміне шулар, мен Альбина Вәлиева, сіздің білен келесі шырашыларға қадар сау болашам. Есен, емен болғыз. Алтыншы декабрьде Түбәнкамда бұлытлы күн қар яу ықтимал, күндіз һәм түнде температура 7 градусқа қадар салқын болашақ. Алдағы күндерде қарлы һауа тұрышы сақланашақ деп жеткіре синоптиклар.